бүгін байқоңырдан ғарыш станциясынан байқоңыр ғарыш станциясынан союз кемесімен гуманоидтық робот ұшырылды мұны осыдан бірнеше сағат бұрын Роскомыс, роскосмостың веб сайты хабарлады пилотсыз ракета мәске уақытмен таңғы сағат 6-тан 38 минут төткенде көкке самғады федор есінді робот старт алдында 1961 жылы сәуірдің 12-сінде юрий гагарин айтқан кеттік деген сөзді қайталаған союз ракетасы 14 минуттан кейін орбитада болды ол 2 күн ұшып жоспар бойынша халықаралық ғарыш станциясына сенбі күні жетуі керек